Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы. Оралда нан бағасы 10 теңгеге қымбаттады. Оның құны да өсті. Өңірден әріптесім Ардақ Мұратқызы қазір бізбен скайп арқылы байланысқа шығады. Ардақ, қайырлы күн. Бағаға қатысты жағдай қазір қалай болып тұр және өсімге не себеп? Рахмет, Ләйлә. Қазір бүгіннен бастап Оралда нан бағасы 10 теңгеге өсті. Бұрын бір бөлке нан құны 140 теңгеден болса, қазір дүкендерде 150 теңгеден сатылып жатыр. Сәйкесінше ұнның бағасы да өсті 100 теңгеге. Мысалы, бұрын 5 келі ұн 1100 теңге болса, қазір 1200 теңгеден. Бұның себебін наубайханашылар бидай бағасының өсуімен түсіндіреді. Яғни бидай бағасы бұрын 80 мың теңге болса, қазір 20 мың теңгеден алып жатыр екен тоннысын. Және кейбір элеваторлары тіпті астық тапшылығы бар екен. Ал осы бидай өндірушілердің, яғни шаруалардың да бұған айтар өз уәжі бар. Олардың айтуынша биыл құрғақшылық болды, егіннің тең жартысы күйіп кетті, соған сәйкес дұрыс өнім ала алмай жатыр. Және дизель отынының тапшылығы бағасының қымбаттауы да бұған әсер еткен. Сонымен қатар осы мәселе бүгін кәсіпкерлер палатасында талқыланды. Жауапты құзырлы органдар осы бағаның шарықтауының алдын алу үшін резервтік қор жасақталып жатқанын түсіндірді. Және де бүгін елімізде макарон өнімдерінің де 11%-ға ұлғайғанын ақпарат құралдарынан жариялады ақпарат құралдарында. Әзірге мендегі ақпарат осындай, Ләйлә. Рахмет, әріптес. Естеріңізге сала өтейін, Оралдан скайп арқылы қосылған әріптесім Ардақ Мұратқызы. Жалғастырайық, елордалық полицейлер көпірден секірген аяғы ауыр әйелді құтқарып қалды. Әлеуметтік желілерде тараған видеолардан мұны анық байқауға болады. Полиция басқармасы баспасөз қызметінің мәліметінше, кезекшілікте жүрген полицей Алмас Құлтанов сағат 12:20 шамасында Қабанбай Батыр көшесіндегі көпірден секірмек болған әйелді байқаған. Орталыққа дереу хабар беріп, өзі қызды құтқаруға жүгіреді. Алайда ол жеткенше қыз 10 метр биіктіктен мұзды суға секіріп кеткен. Құлтанов та артынан өзенге секіріп, оны жағаға алып шықты. Қызға алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Қазір 25 жастағы аяғы ауыр әйел ауруханада. Көпірге көлесе жаңа баспалдырықпен көтеріле бастаған кезде, көтерілсем уже қыз жоқ, секіріп кеткен, курткасы жатыр. Көпірдің орта жағында. Ортасына дейін жүгіріп бара жатып, енді шешіне бастанды суға секіруге. Су ортасына келгеннен кейін суға секіріп, сол қызды ақындап жағаға қаратай тарттым. Сол кезде екі әріптесім жағадан мен күтіп алып, көмек жәрдем етті. Ал Екібастұзда 24 жастағы әйел көмір кенішінде 4 метр биіктіктен құлап мертікті. Ол кеніште қатты отынды теуге арналған конвейерлі машинист көмекшісі болып жұмыс істеген. Абайсызда жарақат алған жұмысшы қазір ауруханада. Сот медициналық сараптама тағайындалып, өндіріс орнында техникалық қауіпсіздік ережесінің сақталмауына қатысты іс қозғалды. Өткен тәулікте елордада 65 жол көлік оқиғасы тіркелді. Полиция департаментінің мәліметінше апаттың көбеюіне ауа райының құбылуы себеп. Жаңбырдан кейінгі тайғанақ жол келеңсіз жағдайларға кеп соғуда. Сондықтан полиция департаменті жүргізушілерді аса сақ болуға шақырады. Жылдамдықты асырмай, ара қашықтықты сақтау қажет. Ал жаяу жүргіншілер қауіпсіздік ережесін ескере отырып, жолды кесіп өтпей, рұқсат етілген жерлерден ғана жүруі керек. Мұндай сақтық шаралары Қазақстанның барлық жерлерінде ескерілуі тиіс. Өйткені ауа райының осылай құбылуы біраз уақытқа дейін жалғаспақ. Көп жерлерде қар аралас жаңбыр жауып, тұман көктайғақ күтілуде. Солтүстік өңірлерде аздап жел соғуы ықтимал. Қарағанды жолдары да көктайғаққа айналып, жел соғуы мүмкін дейді Қазгидромет өкілдері. Ел аумағында апта ішінде 3000-ға жуық қылмыс тіркелген, соның 1800-ден астамы бір тәулікте ашылды. Полицейлер жедел әрекет етіп, ізін суытпай, 7 кісі өлтіру, тағы 2 өлімге соқтырған жағдайды, қосқарақшылық, 35 тонау, 400-ден аса бөтен мүлікті ұрлау сияқты қылмыстарды ашты. Сонда қазір сотталғандарды емдеуді денсаулық сақтау ұйымдарының құзыретіне беру мәселесі қызу талқыланып жатыр. Ол үшін нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізу бойынша заң шығару жұмыстары жүргізілуде. Егер мақсат орындалса, онда жазасын өтеушілерді тексеру, диагностика және сауықтыру бойынша заманауи әдістерге қол жеткізіледі. Мұнымен қоса медицина қызметкерлері әкімшілік мекемелерден тәуелсіз болады. Демек, сырқатты жасыру немесе өзге де тәуекелдердің алдын алуға болады. Ал бұл Қазақстан қабылдаған халықаралық міндеттемелерге сәйкес келеді.
Енді эпидахуалға тоқталсақ. Коронавирусқа шалдыққан 765 науқастың жағдайы ауыр. 144 адам жасанды желдету аппаратына қосылған. Тәуліктік өсім азайып келе жатқанмен елдің 4 өңірі әлі қызыл аймақта. Олар 2 мегаполис – Нұр-Султан және Алматы, және Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстары. Сары аймақта 10 өңір. Елдің тек 4 облысында ғана жағдай тұрақты. Сонымен бір тәулікте 1717 адам вирус жұқтырған, коронавируспен пневмониядан 37 адам көз жұмды. Ал індетке қарсы екпенің бірінші компонентін алғандардың саны 7 миллион 700 мың адамнан асты. Алматы облысында да эпидахуал тұрақталып келеді. Соңғы тәулікте өңірде 133 адам індетке шалдыққан. Оқу жылы басталғалы 1141 бала вирус жұқтырған. Қазір аурудың таралуы едәуір төмендеді, дейді мамандар. Жалғыз шығатын жолымыз өз-өзімізді қорғайтын ол вакцинация жасау керек. Қорғудың ештеңесі жоқ. Көп айтып жатыр ол вакцинациядан кейін біз ауырып қалдық, біз пневмония болып қалдық деп олан әр организмге байланысты. Бала кезімізден бастап вакцинациялардың бәрін алдық. Шетел ақпараттарына ойысақ, екі Корея арасында бірнеше ай бұрын үзіліп қалған телефон байланысы қайта орнады. Мұны екі жақтар растап отыр. Осыған дейін Пхеньян Сеулды қару жасау мәселесінде қос стандарт ұстанды деп айыптағанмен екі жақты қатынастарды жақсартуға күш салуға шақырған еді. Оңтүстік Корея қорғаныс министрлігінің хабарлауынша, байланыстың қайта жандануы күтпеген қақтығыстардың алдын алып, аймақтағы әскери шиеленісті жеңілдетуге үлес қоспақ. Солтүстік пен оңтүстік арасындағы коммуникациялық желі қызметі тамызда Сеул ақшпен бірлесіп соғыс ойындарын өткізгеннен кейін тоқтап қалды. Бүгін Жапония парламенті елдің жаңа премьер-министрін ресми түрде сайлады. Үкіметті 64 жастағы Фумио Кисида басқаратын болды. Оның кандидатурасына заң шығарушы органның екі палатасы да басымдықпен дауыс берді. Бұрын сыртқы істер министрі болған Кисида биліктегі либералдық демократиялық партия төрағалығына өткен аптада таңдалды. 100-ші премьер бүгін министрлер кабинетінің құрамын жариялайды. Ондағы 20 лауазымның 13-і бұрын үкіметте жұмыс істемеген адамдарға бұйыруы мүмкін. Осыған дейінгі кабинет жетекшісі Йосихидэ Суга пандемиямен күресте рейтингі төмендеп, отставкаға кетуге мәжбүр болған еді. Үндістанның Уттар-Прадеш штатында қақтығыс болып 8 адам қаза тапты. Тәртіпсіздіктер жексенбіде елдің жоғарғы шенді тұлғаларының сапарынан кейін басталған. Рейтердің мәліметінше Үндістанның ішкі істер министрінің кортежі екі фермерді қағып өлтірген. Айта кетсек, сол күні бір топ шаруа көшеге шығып министрдің келуіне қарсы шерулдетіп жатқан еді. Екі кісінің өлімі үшін кек алу мақсатында наразы топ бірнеше автокөлікке от қойған. Үндістанда фермерлер былтырғы қарашадан бері наразылық акциясын үзбей өткізіп келеді. Олардың биліктен талабы ауыл шаруашылығы саласына қатысты жаңа заңның күшін жою. Шерушілердің сөзінше, бұл реформа бұрынғы табыс табу механизмінен айыруы мүмкін. Бейжіңде 2022 жылы өтетін қысқы олимпиадаға қатысатын шетелдіктердің барлығы коронавирусқа қарсы екпе алуы тиіс. Спорттық шараны ұйымдастырушылар Қытай астанасында өткен баспасөз мәслихатында осылай деп мәлімдеді. Ал иммундалмаған атлеттер 21 күндік карантинге алынады. Ақ олимпиада келер жылдың 4 ақпанында басталып, 16 күнге созылады. Әлем экологиялық апаттың алдында тұр. Сондықтан барлық мемлекет қазірден бастап бірлесе, нақты іс-қимылға көшпесе, ахуал ушығуы мүмкін. Өңірлік ынтымақтастық және көміртегі бейтараптығына қол жеткізу бағытында Түркістанда өткен бірінші Орталық Азия форумында осындай пікірлер айтылды. Климаттың өзгеруі, жаһандық жылымық, құрғақшылық, су тасқыны, ауаға зиянды қалдықтар мен көмір қышқыл газының шамадан тыс таралуы сияқты сын-қатерлер жан-жақты талқыланған форумға экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Блекешев, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан және Қазақстан парламенттерінің депутаттары, Германия елшілігі, халықаралық ұйымдар, бизнес және экологиялық қауымдастық өкілдері қатысты. Жиында алғаш болып сөз алған экологиялық ұйымдар қауымдастығы төрайымы Қазақстанның көміртегі бейтараптылығына қол жеткізуге ниетті екенін айтты. Осы орайда форумға қатысушыларды бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Семейде соңғы 20-30 жылда жөнделмеген көшелерге асфальт төселуде. Оған қоса қозғалысы тығыз көшелердің қиылыстарына қосымша бұрылу айрықтарының құрылысы жүргізіліп жатыр. Бұл мақсатқа биыл 2 миллиард теңге қаржы бөлінген. 48 көше қалыпқа келтірілді. Қыс түскенше келесі жылы жөнделуі тиіс жолдар да тегістеліп дайындалуда. Бастысы халық тығыз орналасқан көлік қатынасы көп аудандарға басымдық беріліп отыр. Мен енді өмір бақын птице фабрикада істедім 30 жылда. Жол дегеніңіз бұлай, жаяу жүргісіз болады. Қазір енді міне көз көрмесе де жаяу жүгіруге болады.
Сондай рахмет, рахметтен басқа айтарым жоқ. Қазақстан шыққан тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіровтің ғарышқа ұшқанына 30 жыл. 1991 жылдың 2-ші қазанында Байқоңырдан Тоқтар Әубәкіровпен бірге экипаж командирі ресейлік Александр Волков пен австралиялық Франц Фибик Союз ТМ-13 ғарыш кемесімен ғарышқа аттанған-ды. Осы айтулы күнге орай Австрия билігі Қазақстанның осы мемлекеттегі елшілігімен бірігіп бас қосу ұйымдастырды. Шарада көпшілік ғарыш саласының өткені мен бүгінін талқылап, болашаққа бағдар жасады. Тоқтар Әубәкіров жиынға қатысушыларға бейне үндеу жолдап, австриялықтарды Қазақстанға Байқоңырға сапарлауға шақырды. Австрияның тұңғыш ғарышкері Франц Фибик естеліктермен бөлісіп, барша қазақстандықтарға ыстық лебізін жеткізді. 30 жыл бұрын Байқоңырдан досым Тоқтармен бірге ғарышқа аттанып, зерттеулер жүргізіп, қасиетті қазақ жеріне аман есен оралдық. Пандемияға байланысты оның шараға келе алмағаны өкінішті. Менің екінші отаным Қазақстанмен қазақстандықтарға да бақ береке тілеймін. Ғарышкерлеріміздің ғарышқа бірге шыққанына 30 жыл толуын тойлап жатқанымызға өте қуаныштымын. Ғарыш бізді біріктіруші. Осы ғарыштық зерттеулер арқылы өз өмірімізді климатты қорғай алсақ, онда болашақта үлкен үмітпен қарай алатындығымыз анық. Қазақстан құрамасы футзалдан өткен әлем чемпионатында 4-ші орын алды. Жерлестеріміз кеше бразилиялықтармен 3-ші орынға таласып есе жіберген еді. Десе де осының өзін жанкүйерлер жеңіске балап жатыр. Өйткені мини-футбол тарихында жерлестеріміз алғаш рет жартылай финалға шығып, керемет ойын өрнегін көрсетті. Қазақстан Бразилия қола медаль үшін талас, қарсылас мықты, бұған дейін 5 рет әлем чемпионы атанған. Десе де бұл жерлестерімізді қаймықтырған жоқ. 12-ші минуттағы есеп ашып алға шықты. Осылайша бірінші кезеңде 0-1 есебімен қарсыластарынан басым түсті. Екінші кезеңде тартысты жекпе-жек қыза түсті. Әттеген айы ойынның 25-ші минутында Тайнан ойламаған жерден өзіміздің қақпаға гол соғып алды. Бірақ 31-ші минутта қарсыласты қапы қалдырып, Қазақстан құрамасын қайта алға шығарды. Дегенмен бұдан кейін бразилиялықтар күш алғандай. Родриго 32, Феррао 34, Ле 35-ші минуттарда қатарынан 3 гол соқты. Осылайша Қазақстан алда келе жатып, 4-2 есебімен жеңіліп қалды. Бразилия әлем чемпионатының қола жүлдегері, ал Қазақстан 4-ші орынға тұрақтады. Десе де осының өзін спорт сүйер қауым сенсациялық жеңіске балап жатып. Өйткені футзалшыларымыз кеше ғана чемпион болған Португалияны жартылай финалда қатты састырды, тіпті жеңуге шақ қалған. Пенальтиде жолымыз болмады. Бірақ ұлттық құраманың ойынын Халықаралық футбол федерациясы жоғары бағалап, Қазақстан командасын арнайы сыйлықпен марапаттады. Ал Дуглас пен Тайнан қола доп пен қола бутсыға ие болды. Досжан Маратұлы, ұлттық арна. Хабар соңында тағы бір ақпарат. Елімізде тұңғыш рет жамбы ату және теңге ілу федерацияларының кубогы өтіп жатыр. Республикалық жарысқа 40-қа жуық мерген мен шабандоз қатысуда. Жамбы ату және теңге ілу спорттары жақында ғана спорт қатарына қосылды. Соған қарамастан, біздің спортшылар ел ішінде ғана емес, әлемдік додаларда топ жарып жүр. Турнир қатысушылары арасында садақ атудан әлем чемпионы Айкөз Ералхан, 2018 жылы Оңтүстік Кореяда өткен әлем чемпионатында рекорд орнатқан Тулубеков Абзал мен Бадашев дос бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жеңімпаздардың астына көлік мінгізіп, иығына шапан жабылады. Жүлденің жалпы қоры 11 миллион теңге, екі спорт үшін, жаңа айттым ғой, автомобиль бас жүлде үшін, екінші орын үшін миллион теңгеден және 500 мың теңге үшінші орын үшін. Бұл жүлде қоры, менің ойымша, осы спортқа қызығушыларды, осы спортқа дейтін, жаңадан келетін буынның санын арттырады деп санаймыз. Әзірге осы шығарылымға қатысты сұрақтарыңыз бар болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласаңыздар болады. Кезекті шығарылым 17:00-де. Жүздескенше.